100 мыңнан аса адам зейнетақы және де жәрдемақыдан айырылуы мүмкін. Ассалаумағалейкум армағызы, арнамызға қош келдіңіздер. Әлемде және де Қазақстанда болып жатқан ең үздік жаңалықтарды ең біріншілерден болып білгіңіз келсе, арнамызға жазылып лайк түймесін басыңыз. 100 мыңнан астам азамат зейнетақы менен жәрдемақыдан айырылуы мүмкін. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі әлеуметтік кодекске енгізілген түзетулер пакетін әзірледі. Бұл түзетулер зейнетақы және де жәрдемақыларды есептеу ережесін қатаңдатуды көздейді деп хабарлайды ulsmedia.kz. Тағы да оқыңыздар. 1 қыркүйектен бастап қандай өзгерістер болады? Қазақстандық зейнеткерлер қанша теңгеден алып жүр? Қазақстанда көп балалы аналарға қанша теңгеден беріліп жатыр? Заң жобасының басты мақсаты Қазақстандағы тұрақты тіркеуі жоқ азаматтарға, яғни Қазақстанда тұрмайтын адамдарға төлемдерді тоқтату. Ведомство мәліметінше елде мұндай 100 мыңнан астам азамат бар. Тексеру автоматты түрде деректер базалары арқылы жүргізіледі. Қарастырылып жатқан заңнама бойынша әлеуметтік қызмет көрсету орталықтарында немесе қылмыстық атқару жүйесіндегі мекемелерінде тұратындарға зейнетақы және де жәрдемақылар төленбейді. Көмек тағайындауды тек отбасының кірісі емес, шығындары, несиелері, депозиттері менен мүліктері де ескертілетін болады. Сонымен қатар ведомство декреттік төлемдерді де шектеп, жұмыссыздарға берілетін жәрдемақыларға бақылауды күшейтуді жоспарлап отыр. Бұл шаралар әлеуметтік сақтандыру жүйесінің қаржылық тұрақтылығын кемінде 2032 жылға дейін қамтамасыз етуге бағытталған. Заң жобасын 2025 жылдың желтоқсанында қабылдау жоспарланған. 2026 жылы зейнетақы менен жәрдемақы көлемі 10,5%-ға өседі. Осы мақсаттағы бюджеттен 6,8 триллион теңге бөлінді. Бұл 2025 жылмен салыстырғанда 865,5 миллиард теңгеге артық. Қазақстанда бүгінде 2,6 миллионнан астам зейнеткер бар. 2,3 миллионға жуық азамат жәрдемақы алады. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып сау саламатты болыңыздар.